Солтүстік Қазақстан облысында мамандар ауыл шаруашылығын дамыту мәселелерін талқылады. Жиынға қатысқан Ресей ғалымдары екі ел бірігіп мал шаруашылығын көтеру керек дегенді айтты. Оңтүстік Қазақстан облысына жұмыс сапарымен энергетика министрі Қанат Бозымбаев келді. Бақылаушылардың айтуынша министрдің бұл жолғы сапары тәтті уәдеге толы болды. Ақтөбе тұрғындары халықаралық авиация және ғарышкерлер күнін атап өтті. Бұл күнге орай Кеңес одағының батыры ұшқыш ғарышкер Виктор Пацаевқа орнатылған ескерткіш алдында салтанатты жиын өтті. Семейдегі болашақ бизнесмендер мен кәсіпкерлер патриоттық форум өткізді. Бұл шараны олар Қазақстан қарулы күштер мейрамы қарсаңына орай өткізіп отыр. Солтүстік Қазақстан облысында мамандар ауыл шаруашылығын дамыту мәселелерін талқылады. Жиынға қатысқан Ресей ғалымдары екі ел бірігіп мал шаруашылығын көтеру керек дегенді айтты. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде ауыл шаруашылығын дамыту мәселелері талқыланды. Жиынға Ресейдегі ғылыми зерттеу институтының академиктері, Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің профессорлары, студенттер қатысты. Сібір ғылыми зерттеу институтының жетекшісі Владимир Салашенконың сөзінше, Қазақстан Ресеймен бірге отырып, мал шаруашылығын дамыту керек. Мал тұқымы ауыл шаруашылығындағы өндіріс құралы, ал олардың әртүрлілігі және өнімділігі еңбек қарқынын арттырып қана қоймай, шаруашылықтың экономикасын көтеріп, тұрғындардың әлеуметтік жағдайының жақсаруын қамтамасыз етеді, дейді ол. К сожалению, Россия начинала завозить. Өкінішке орай, Ресей етті мал тұқымдарын 70 жыл бұрын ала бастаған. Бірінші науқан 1963 жылдарды қамтиды. Бұған дейін де алып келетін ет, бірақ жаппай жеткізуді сол жылдары бастаған. Дамыған елдерде етті мал саны барлық мал санынан санағанда 60-70% құрайды. Соңғы жылдардағы ауыл шаруашылығын өзгертудегі келеңсіз жағдайлар мал шаруашылығына да әсерін тигізбей қойған жоқ. Бұл еліміздегі сапалы әрі жоғары өнім беретін асыл тұқымды мал басының күрт азаюына, асылдандыру жұмысының қарқынсыздануына әкеп соқтырды. Мұндай жағдайда селекциялық жолмен тез арада мал басын сақтап қалудың, немесе оларды өз төлінен көбейтудің мүмкіншілігі шектеулі, әрі ұзақ уақытты қажет етеді. Жиын барысында ресейлік әріптестер бірлесе шешілетін жобаларын ұсынды. Онда өнімнің сапасын арттыру мен етті мал санын көбейтудегі алғышарттар айқындалған. Жаһандандыру кезеңінде биоресурстардың гендік қорын сақтау өте өзекті мәселе болып келеді. Осы орайда мал шаруашылығында эмбриондарды трансплантациялау жойылып бара жатқан мал түрі мен тұқымының гендік қорын сақтауда кеңінен қолданылуда. А вот уже к коровам крупное белое, с одной стороны, приливаться сибирский генофонд. Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясының төрағасы Иван Кендюх әріптестік жұмыстар көптеген жақсы нәтижелер әкелетінін айтады. Мы должны сотрудничать с зарубежными учеными для. Біз инновациялық жобаларды іске асыру үшін шетелдегі әріптестерімізбен бірлесе жұмыс жасауымыз керек. Ресейдегі әріптестерімізбен осымен 18 жыл қатарынан бірлесіп жұмыс істеп жүрміз. Сібір ғылыми зерттеу институтынан бөлек Томск ғылыми зерттеу институтымен де бірге жұмыс жасап жүрміз. Ауыл шаруашылығы салаларын дамыту қашанда өзекті. Айта кетсек, 2003 жылдан бастап Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде ауыл шаруашылық кафедрасы жұмыс істеуде. Бүгінде оқу ошағында мал орман шаруашылығы мен агрономия мамандығы бойынша студенттер оқиды. Кафедра Ресей, Германия елдеріндегі әріптестерімен тығыз қарым-қатынас орнатып, университеттер арасында студенттермен алмасып, өзара тәжірибемен бөлісіп жүреді. Әсіресе мал тұқымдарын асылдандыру және оны селекциялық жолмен көбейту жұмыстарына жіті көңіл бөлуде. Оңтүстік Қазақстан облысына жұмыс сапарымен энергетика министрі Қанат Бозымбаев келді. Бақылаушылардың айтуынша министрдің бұл жолғы сапары тәтті уәдеге толы болды. Министр Бозымбаевтың бірінші бас бұрған нысаны Шымкент мұнай өңдеу зауыты болды. Мұнда қазір жаңғырту жұмыстарының бірінші кезеңі аяқталып, изомерлеу қондырғысын қосу реттеу процесі қарқынды жүруде. Нысан іске қосылғаннан кейін К4 КБС экологиялық кластағы жоғары октанды бензиндер мен дизель отыны алынады. Жоғары октанды бензин өндіру жылына 460 мың тоннаға, дизель отынын өндіру 226 мың тоннаға, авиа отын өндіру 27 мың тоннаға артады. Министр мұның бәрін жеделдетіп бітіруді тапсырды. План перед вами, перед Казахстаном, 1 января 2018 года. Но вы должны раньше запустить
отработать, чтобы в 2018 году все четко было. Шымкент мұнай өңдеу зауытын жаңғырту жобасы бойынша 11 технологиялық қондырғыны және жалпы зауыт шаруашылығын 29 нысанын салу және қалпына келтіру қарастырылған. Мұның бәрі есеп беру жиынында белгілі болды. Қазір еліміздегі 3 мұнай өңдеу зауыты мұнай өнімдерінің жалпы жылдық көлемінің 30% өндіреді. Егер бағаларды айтсақ, егер өзіміздің мұнайымыздан 100% қамтамасыз етсек осы зауыттарды, егер өзіміздің бензиніміз шығарылса, егер дизель отын шығарылса 100%, әрине бағаға әсерін еткізетін факторлар көбірек болады біздің жағымызда. Келесі жылдан бастап бізде, егер жаңғырту мәселелерін бәрін бітірсек, бейіл жалпы айтынғы, сонда бізде артығымен 2 миллионнан астам 92-ші бензин шығарылатын болады, 2 миллион соны экспортты бастаймыз деп өзім ойлаймын. 1985 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан Шымкент мұнай өңдеу зауытындағы жаңғырту жұмыстары аяқталғаннан кейін зауыттың өндірістік қуаты жылына 6 миллион тонна мұнай өңдеуге жетеді. Ақтөбе тұрғындары халықаралық авиация және ғарышкерлер күнін атап өтті. Бұл күнге орай Кеңес одағының батыры ұшқыш ғарышкер Виктор Пацаевқа орнатылған ескерткіш алдында салтанатты жиын өтті. Бүгінгі халықаралық авиация және ғарышкерлер күнін ақтөбеліктер атаусыз қалдырмады. Жыл сайынғы дәстүр бойынша болашақ ұшқыштар мен мектеп оқушылары Кеңес одағының батыры ұшқыш ғарышкер Виктор Пацаевқа орнатылған ескерткіш маңына жиналды. Көкке зымырандар мен шарлар ұшырды. Поехали! Жиынға Талғат Бигелденов атындағы әуе қорғанысы күштер әскери институтының курсанты Дархан Ерболанұлы да қатысты. Болашақ ұшқыш оқу орнының алғашқы курсында білім алады. Қарағанды облысының Балқаш қаласынан курсанттардың оқу жаттығуын кішкентайынан көріп өскен, ал мамандық таңдауға ағасы ықпал етіпті. Біздің әуе қорғаныс күштер әскери институтына түсу себебім Балқаш қаласында тәжірибе өтетін біздің курсанттар тобы баратын. Аспанда желбіреп ұшқандары және солардың ұшуы маған күнделікті ұнайтын. Соларды көріп, маған тәжірибе жасаған, әрдайым ұнап және үйімде ағамның ұшқыш болуы. Ол кісінің де маған өзінің зор үлкен ықпал етті. Сондықтан осы институтқа түскенім себебім осыған себеп қоям. Халықаралық авиация және ғарышкерлер күніне арналған шаралар Ақтөбеде бір апта бұрын адамзат қызметіндегі ғарыш апталығымен басталған. Аспан әлеміне ғарышқа қызыққан балғындар зерттеулер жасаған. Бұл апталықтың негізгі салтанатты түрде ашылуы 6 сәуір күні болатын, және бұл ашылу салтанатына орай Экспо 2017 халықаралық көрмесіне арналған біздің көрмеміз өткізді. Балалар жасөспірімдерге арналған балалар ғарышқа атты 3-ші балалар мен жасөспірімдер арасындағы өткен болатын. Виктор Пацаев атындағы жас ұшқыштар мектебі мамандарының айтуынша, ұшқыш боламын деген ынталы жастар көп, алайда темірдей тәртіпке шыдайтындар аз. Семейдегі болашақ бизнесмендер мен кәсіпкерлер патриоттық форум өткізді. Бұл шараны олар Қазақстан қарулы күштер мейрамы қарсаңына орай өткізіп отыр. Міндет, абырой, ерлік. Шаһарда осындай ұранмен тұңғыш әскери патриоттық форум өтті. Шараға соғыс ардагерлері, жоғары сынып оқушылары мен колледж студенттері және әскери жетекшілер қатысты. Аталмыш форум бизнес және сервис колледжі, Мұқан Төлебаев атындағы музыкалық училище және Шығыс өңірлік қолбасшылығының ұйымдастыруымен өтті. Әскери патриоттық форум өтіп жатыр. Қарулы күштердің 25 жылдығына арналған міне екі колледж, бизнес колледж мен және Мұқан Төлеп атындағы музыкалық училищенің шығыс басқармалық өңірінің қолбасшылығының қолдауымен міне осы форум өтіп жатыр. Бұл форум біздің жастарға керек. Бұл форумды өткізіп отырғаны бірінші рет, енді осындай форумды емес, арғада өткізе берсе деп ойлаймыз.
Мамандардың сөзінше аталмыш шараның мақсаты әскери саланың сардарлары жастарды отаншыл рухта тәрбиелеу. Өз елі мен жеріне мемлекетіне деген сүйіспеншілікті ояту. Қарулы күштер кеңес үкіметі тараған кезде әскери қиыншылықты бастарынан кешкен ардагерлер сол сұрапыл соғыстың естеліктерімен бөлісті. Такие мероприятия, они очень важны для воспитания чувства патриотизма, чувства причастности к тем делам, которые происходят в нашем государстве. И надеюсь, что такие форумы будут проводиться на систематической основе. Осыдан 25 жыл бұрын елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен еліміздің қарулы күштері құрылды. Содан бері 7 мамыр отан қорғаушылар күні болып мерекеленіп келеді. Тәуелсіз елдің тыныштығын сақтайтын қарулы күштердің қалыптасуы үшін 25 жыл көпте азда уақыт емес. Осы жылдар ішінде елбасы жоғары бас қолбасшы Нұрсұлтан Назарбаевтың тікелей басшылығымен жоғары жауынгерлік әзірліктегі армия құрылды деуге толық негіз бар. Қорғаныс өнеркәсібінің дамуы қарқынды, әскеріміз айбын. Да,